бисмиллахи рахмани рахим қазіргі таңда әлеуметтік желілерде намазды қазақ тіліне аударып қазақ тілінде оқып жатқан видео тарқалуда алла тағала құран кәрімде фақрау -құран". намазда құраннан өздеріңе жеңіл болғанын оқыңдар дейді біз білеміз намазда қирағат қылу бұл намаздың рүкіндерінің бірі ал қирағатта құран оқылатыны белгілі ал құран болса ол араб тілінде сүрілген. ол жайында алла тағала құран «Инна кәримде Құранан аробиян» расында біз құранды араб тілінде түсірдік дейді сондықтан да мысалы аят сүрелердің басқа тілге аудармасына құран деп айтылмайды бәлкім ол құранның аудармасы құранның мағынасы болып табылады жалпы ғұламалар ол карим яғни құран ол құранның мәтіні мәтініменен мағынасына бірдей айтылады деген тек қана құранның мағынасына құран деп айтылмайды сондықтан да шариғат бойынша намаз араб тілінде оқылуы керек оны басқа тілде оқуға болмайды ал намаздан кейінгі дұғаларға келетін болсақ оны қай тілде айтам десе де да, бұған тыйым салынбайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде мен сендерге екі нәрсе қалдырдым оның бірі құран екіншісі менің сүннетім кімде кім осы екеуін басшылыққа алатын болса ол адаспайды деген сондықтан да намаздарымызды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам үйреткендей оқуымызды алла тағала баршамызға нәсіп етсін